Еуразиялық экономикалық одақ ғаламдық сауда және қаржы жүйесіне ықпал етуі мүмкін, экономист сарапшылар осындай пікірде. Жаңа ұйымның бірқатар артықшылықтары мамандардың осындай болжам жасауына негіз болып отыр. Бұл артықшылықтарға бізге көршілес елдермен қатар алыстағы шет мемлекеттер де лайықты бағасын беруде. Экономикалық одақты құру туралы жақында ғана қол қойылғанымен құрамына Исландия, Лихтенштейн, Швейцария мен Норвегия кіретін Еуропалық еркін сауда қауымдастығы оған мүше болғысы келетінін білдірді. Сондай-ақ Израиль, Перу, Чили, Үндістанда ұйымға кіргілері келеді. Сарапшылардың пікірінше, еуразиялық экономикалық одақ кеңейіп, әрі нығая отырып, әлемдік экономикалық үдерістерге ықпал ете алады. Такие наши предположения строятся прежде всего. Біздің бұндай болжам жасауымызға еуразиялық экономикалық одақтың табиғи және адам ресурстары мол кеңістікте құрылуы негіз болып отыр. Географиялық жағынан да бірегей жерде орналасқан, аймақтық және ғаламдық маңызға ие әртүрлі көлік-логистикалық бағыттарды құрып, Еуропа мен Азия арасындағы көлемді сауда жолдарын іске қосуға болады. Бұған қоса, дәл осы Еуразияда болашақта әлемдік дамудың қайнар көзі мен жетекші күшіне айналуы мүмкін экономикалық белсенділіктің жаңа полюсы қалыптасуда.